Ұлы дала жаңғырығы осындай атаумен Алматыда қазақ хандығының 550 жылдығына арналған көрме ашылды. Шараға белгілі қылқалам шеберлерінің туындылары мен Әбілхан Қастеев атындағы өнер мұражайы қорынан 100-ге жуық туынды қойылды. Бейнелеу және қолданбалы өнер туындыларында суретшілер қазақ хандығының құрылу тарихын шынайы бейнелеген. Әсіресе Керей мен Жәнібек хандық құрған кезең мен Қасым ханның тұсындағы елдің хал жағдайын егжей-тегжейлі баяндауға тырысқан. Ел басқарған хандар мен қол бастаған батырлар, билер және біртуар тұлғалар бейнеленген тарихи суреттерден өскелең ұрпақ тағылымды тәрбие алады, дейді ұйымдастырушылар.